Алматы облысында жасыл ел жасағының маусымдық жұмысына жұмысшы тапша. Өңірлік штабқа тіркелуге жастардың қызығушылығы жоқ. Жаңа маусымның басталуына бір ай шамасында уақыт қалғанымен жұмыс істеуге ниет білдірген небәрі 10 адам ғана. Ал жастар ұйымына облыс бойынша 2000 адам қажет екен. Жастардың аймақты көгалдандырып, көшелерді гүлдендіруге не себепті бармай жатқан тілшіміз Самал Қабышева біліп көрді. Медициналық колледжінің 4-ші курс студенті Динара жасыл елде 4 жыл қатарынан жұмыс істеген. Оның айтуынша көп қатарластары қаланың күл қоқысын тазылап, көгалдандырусында жұмыстар жасағанда намыс көреді. Көбіне айтқанда көп ақша тапсам деген ойғы бәріндеші сразу ақша келе берсе келсе дейді, бірақ енді ақшаның да келетін еңбек қорықпен ғана келетінін көп адам ұғынғысы келмейді. Бұл Талдықорған қаласындағы Рақышев көшесі ел арасында жұмыссыздар мекені деп аталып кеткен. Бұл жігіттердің барлығы жалданып жұмыс істейді. Екі қолға бір күрек тапқан күндері олардан өткен бақытты жан жоқ. Басым бөлігі жастар, алайда олар жасыл ел жасағы ұсынып отырған жұмысқа барғылары келмейді. Бір сөзбен айтқанда ондағы еңбекақы олар үшін тиімсіз. Қанша аласың шамамен? Енді 7-сіне 30 мың жар. 7-сіне 30 мың, да? Ал ана тұрақты айлықпен 37 мыңды жұмыста істегің келмей ма? Ал егер де құрылыста істесең 90 мың алады. 90 мыңның айлығы ұнамай ма саған? Ұнамайды. Аз ғой. Не себепті ұнамайды? Енді біз 7-сіне 30 мыңды алатымыз. Біз бірнеше рет келіп осы жастарға ұсыныс білдірген болатынбыз. Жалқау ма, әлде мұндай жұмысты менсінбей ма, әлде ниеті жоқ па? Мен ойлаймын, мұндай жұмыспен қазіргі кезде жастар бастаған дұрыс. Сәуірдің 16-сында жасыл ел жасағының жаңа маусымдық жұмысының ашылуы болады. Ал мамырда олар іске кіріседі. Тазалық не болмаса көркейту жұмыстарын атқарсаңыз айына 37 мың теңге аласыз. Ал құрылыс басында жұмыс істесеңіз айына 90 мың теңге. 18 бен 29 жас аралығындағы жастардың мамыр айына дейін маусымдық жұмысқа орналасуына әлі де мүмкіндіктері бар. Самал Қабышева, Жеңіс Әбдірешев, Информбюро 31 арна, Алматы облысынан.